Кеше құрметті оқушылар, сіздер мен үшін қазір барлық. Біз алдыда талқылаған 100 датаның 50 сұрағын ары қарай жалғастырып, қалған 50 сұрақты талдайтын боламыз. 51-ші сұрақ. Алаш. Орынборда 2-ші жалпы қазақ съезі Алаш Орда үкіметінің құрылуы. Өткен тақырыптың соңғы 50 сұрағында Алаш партиясының құрылған уақытын сұраған бізден, иә, ол 1917 жылы шілдеде деп айттық, иә, ол кезде шілдеде Алаш партиясы құрылды. Ал енді Алаш Орда үкіметі, яғни Алаш Орда үкімет, Алаш автономиясы, бұл 1917 жылының 1990-да 2-ші жалпы қазақ съезі Орынборда өтті. Ал Алаш партиясы тоже 1-ші жалпы қазақ съезі Орынборда шілдеде құрылады. Жетекшісі Әлихан Бөкейханұлы болады. Яғни жауабымыз Алаш Орда үкіметі, Алаш автономиясы болса 17-ші жылдың 1990-ында. Қазақстандағы шетел интервенциясы мен азамат соғысы. Бұл жерде енді тұтас кеңес үкіметі, тұтас Ресей десек болады, билікке таласқан нақтар мен қызылдар екеу арасындағы азамат соғысы және соған шетелдік интервенцияның тартылуы. Интервенция дегенде бір елдің ішкі ісіне сырттағы елдердің, басқа елдердің күшпен араласуы, бұл интервенция болды. Бұл қай кезде болды? Бұл 1918-20 жылдары болды. Шетелдік интервенция және азамат соғысы. Бұл кезде әскери коммунизм саясаты жүргізілді кеңес үкіметінде. Әскери коммунизм саясаты. Бұл 1918-20 жылдар. Келесі, Қырғыз-Қазақ АКСР-ның құрылуы. Қырғыз-Қазақ АКСР-ның құрылуы 1920 жылы. Қазақ АССР емес, АКСР деуге болады. Қазақ АКСР-і құрылды. Орынбор алғашқы астанасы Орынбор болды. Одан кейін Қызылордаға көшірілді. Орынбор шығып кеткеннен кейін 25 жылдан бастап 1925-ке дейін Қызылордадан 1929 жылы Алматыға көшіріледі. Міне содан кейін тұрақты Алматы 1997-98-ге дейін Астанаға көшірілгенге дейін аралықта болады. АКСЕ жалпы өз бұлай айтуға 1919-20 Қазақстанда КазРевком жұмыс істейді. Яғни азамат соғысы кезінде АКСР құрылмайды. Ол кезде Қазақ революциялық комитеті жұмыс жасайды. Одан кейін барып 1920 жылдан 20-дан 1936-ға дейін КазАКСР болып жұмыс істейді. Ал 1936 және 37 конституциядан бастап 1991-ге дейін КазКСР. Яғни мына А деген түсіп қалады, автономия түсіп қалады да біз Ресейдің одақтас ретінде, одақтас республика ретінде өмір сүреміз. Осылай үш өмір сүру кезеңі бар. Сонда АКСР-дің құрылуы 1920 жылы 26 тамызда құрылған болады. Қазақ кеңестерінің 5-ші съезі өтіп, қазақ халқының тарихи атауы қалпына келтірілді. Бұл жаңағы Астана Орынбордан көшірілген уақыт. Астана Орынбордан көшіріліп, Ақмешіттің аты Қызылорда болып өзгеріп 1925 жылы. Және біз қазақ атауын тарихи қалпына келтірдік. Бұрын біз Кир болып жүрдік, қырғыз аталып жүрдік, патша үкіметінен бері тарихтан, иә, Кир АКСР, Кир Ревком деген солай ғой. Біз өзімізге бейімдеп қазақ АКСР деп алдық, негізінде басында солай аталған документ ішінде. Осыны Кир атауынан біз Каз атауына, қазақ атауына 1925 жылы қайтарып алдық. Міне үш датада, бір датада үш тарихи уақиға бар. Ақмешітке көшірілді Астана Қызылордаға. Орынбор қазақтары Қазақстан жерінен шығарылды. Қазақ әксінің Орынбор шығарылып Астана болмай қалды. Енді қырғыз тарихи атауын қайтадан қазақ атауын қалпына келтірдік. Бұл 25 жылы. Қазақ АКСР-ның астанасын Орынбордан Қызылордаға көшірдік. Міне жаңа айтқан тарихи уақиғаның бірі. Бұл да 1925 жылы. 5 жыл. Бұрынғы атауы Қызылорданың Ақмешіт болған.
Алғашқы жоғарғы оқу орны Қазақ мемлекеттік педагогикалық институтта ашылды. 1928 Қазақ тарихында тұңғыш Қазақстан жерінде ашылған жоғарғы оқу орны Қазақ мемлекеттік педагогикалық институтты 1928 жылы Алматыда ашылады. Иә, кейін оған Абайдың есімі беріледі, кейін Абай атымен аталады 30-шы жылдары. 28 жыл. Одан кейін жаңағы тағы бір универ көп келеді. Бұл 1934 жылғы Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университеті қазіргі Әл-Фарабидің атына КазГУ. КазГУ осы 34-ші Киров атында болып ашылған. Осы екі жоғарғы оқу орны туралы ортада көп келген сұрақтар, иә. Қазақ КСР, АКСР астанасы Қызылордадан Алматыға көшірілді және тағы да айтып кеттім, 29-ші көшірілді. 29-ші жылдан бастап тұрақты, осы Астанаға көшкенге дейін Алматы тұрақты астана болып тұрады. Күштеп жұмдастыру жылдарындағы жаппай ашаршылық, Қазақ тарихындағы тең жартысынан айырылып қалған жұмдастыру, жұмдастырудан кейінгі ашаршылық бұл Қазақ тарихында қай жылдарды қамтиды? Бұл 1931-33 жылдар. Қысқа нұсқа бір хронологиялық айта кетейін, 1925-тен бастап индустрияландыру, 1927 ұжымдастыру бағыты, 1928 байлардың малын тәркілеу, кіші қазан және Голощекин жүргізген байлардың малын тәркілеу, уже одан ұжым байлардың малын тәркілегеннен бастап, бізде 1930-дан бастап жайлап аштық сезіледі, 31 міне қорғын аштықтардың кезеңі тарихта қалады. Яғни осы ұжымдастырудың кезінен бізде аштық болған екен Қазақ тарихында. Аштық орны. Мына сан цифрларды біліп алғандардың зияны жоқ. Я, бізде қабылданған шешімдер. Сөйтіп 31-33 жылдары аштық. Ашаршылыққа байланысты апаттың көлемі туралы республика қайраткерлері 5 жылдың хаты дегенді жариялады. 5 жылдың хатын кімге жазды? Голощекинге жазды. Ұмытпандыр, 5 жылдың хаты Голощекинге жазылады. Мүсірепов, Қабит, Ғатдуллин, Дәулетқалиев, Алтынбеков және Қуанышевтер жазды. Бұл бесеудің хаты. Голощекинге жазылады. Қай жылы жазылды? 1932 жылы. Сол аштықтың кезінде жазылады. Ал енді Тұрар Рысқұлов дейді, ол Сталинге хат жазған дейді. Бесеудің хаты 1932 жылы Голощекинге жазылады. Қазақ АКСР-нің одақтас республика болып қайта құрылуы, яғни қазақ АКСР-дегі А сөзі алынып қалады, автономия деген сөз алынып қалды, қазақ КСР болып құрылған жылы. Яғни автономиялы республикадан біз одақтас республикаға ауыстық. Бұл қай жылы? 1936 жылы. Кеңес КСРО конституциясы қабылданды, сол кезде біз ауыстық. Ал 37 мына КазКСР-дің конституциясы қабылданды. Конституциясы. 37, 1937, 1978. Тура соның алдында 36, 1977 КСРО-да конституция мына жылдан, бір жылдан кейін Қазақ КСР-інде конституциялар қабылданады. Яғни жауабымыз, Б жауабы. 36 жылы КазАКСР, КазКСР болып өзгертілді. Қазақ КСР конституциясының қабылдануы, жаңа айтып қойдым ғой, 1937-1978 КСР-дің екі конституциясы бар, екі кезде қабылданады. Екінші дүниежүзілік басталуы. Бұл жерде сұрақ Ұлы Отан емес, екінші дүниежүзілік соғыс болып тұр. 1939 болады. Германияның Польшаға басып кірумен екінші дүниежүзілік соғыс басталып кетеді. Бұл соғыстың басталуы. Ал Ұлы Отан соғысының басталған жылы дейді. Енді қазірге дейін өзгерте алмадық қой, енді Ұлы Отан соғысы деп айтуға мәжбүрміз, оқулықта солай. Енді тарихи бағасын кейін біле жатармыз. Бұл 1941 болады бізде Ұлы Отан соғысы деген. Қазақ КСР ғылым академиясының құрылуы. Бұл 1946 жылы. 1932 жылы КСРО ғылым академиясының Қазақстанда базасы ашылады, филиалы қосылады. 32-де 1946 жылы
Қазақ КСР-нің өз ғылым академиясы құрылады. Осы екі датаны байланыстырып аласыңдар. Құрылды. Қаныш Сәтбаевтың еңбегі зор енді. Қаныш Сәтбаевтың ықпалымен, жетекшілігімен, күш жұмсауымен құрылған ғылым академиясы. Семей ядролық полигондағы алғашқы атомдық жарылыс. Семей полигонында алғашқы атом жарылысы 1949 жылы. 1949'dan 63'ке дейін жер бетінде, 63'ten 89'ға дейін мен және жабылғанға дейін ғой, жер астында жарылыстар өтіп тұрады, екі кезеңде семей полигоны. 1949 жылдан бастап алғашқы жарылыс өтті. Және сандар бар ғой, 143 па, 113 па сондай жер бетінде, жер үстінде сондай жарылыстардың саны бар айтылады. Мұхтар Әуезовке Абай романы үшін КСРО мемлекеттік сыйлығы берілді. 1949 жылы берілді. Соғыс жылдарында Абай романын жазды. Отан соғысы кезінде Мұхтар Әуезов Абай романын жазады. 49 КСРО мемлекеттік сыйлығы берілді. Ал 1942 жылы бұл сыйлық Қаныш Сәтбаевқа берілді. Иә? Қаныш Сәтбаевқа және Жезқазған мысын зерттеген үшін үлес қосқаны үшін мемлекеттік сыйлық беріледі. Ал 49 Абай романы үшін Мұхтар Әуезовке берілді. Және тыңайған жерлерді игеру басталды. Сталин қайтыс болады. 1953 жылы қайтыс болады. Оның орнына Хрущев келеді. Яғни тың игеру бұл Хрущевтің саясаты. Бұл 1954 жылы басталады. 1954 жылы тың және тыңайған жерлерді игеру басталады. Экономикалық аумақтық ұстаным бойынша басқаруды қайта құру. Экономикалық аумақтық ұстаным бойынша және территориялық аумаққа байланысты ұстаным 1957 жылы қайта құру. Бұл Горбачевтің қайта құру емес, экономикалық аумақтық ұстаным бойынша 57 жылы Хрущевтің кезінде қабылданған шешім. Теміртаудағы жұмысшылардың толқуы. Теміртауда жұмысшылардың жаңа әлеуметтік теңсіздікке жағдайына байланысты, қиыншылықтарға байланысты бас көтеруі 1979 жылы болады. Бұл Теміртауда, иә. Енді мына Жаңаөзен мен Қарағанды бар шахтерлердің. Иә? Бұлар енді 80-ші жылдар Назарбаевтың кезінде 1989 жылдар болған бас көтерулер. Ал Теміртау болса, ол 1959 жылы арағашықтық бар, біліп алсаңыздар болады. Келесі, Байқоңыр космодромынан тұңғыш ғарышкерлердің ұшырылуы. Әлемге дүниежүзі тарихында ең алғаш ғарышқа кеме Қазақстаннан, Байқоңырдан ұшырылған. Ол 1961 жылы ұшырылған. Келесі, Қонаевтың Қазақ КСР Парткомпартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы қызметіне атқарылған жылдары. Бұнда біреу көрсетіп көптеген. Екі рет отырады, 1962 жылы және 1964-86 жылы. Екі жауап деп отқан мекретінде де міне хатшы қызметін атқарады. Арада 62 мен 64-тің арасында 62 мен 64-тің арасында министрлер кеңесінің төрағасы болады. Төрағасы қызметін атқарады. Хрущевпен арасы жақсы болмаған, Қонаевтың Хрущевпен арасы жақсы болмаған, есесінде Хрущевтен кейін келген Брежневпен жақсы қарым-қатынаста болған. Сондықтан да шығар, жаңағы Брежнев қанша ұзақ отырды, Қонаев та қазақ даласында қысымсыз, жаңағы еркін қазақтың тарихын ойлап, қазақтың халқын ойлап емін-еркін жұмыстар атқара алды. Тыныш заманда Қонаевтың кезінде қазақтың қарны тоқ болды деп айтатын сол кезде де ұлы тұлғаларымыздың бірі. Сонымен Қонаевтың хатшылық қызметі 62-64-86 жылы Мәскеудің түсті металдар және алтын институтын бітірген. Ядролық қаруларды атмосферада, ғарышта және су астында сынауға тыйым салу туралы келісімшарт жасалды. Яғни табиғи апаттардың орын алдырмау мақсатында жаңағы жер астына көшіру туралы. Бұл 1963 жылы жаңа айтып кеттім, 49-дан 63-ке дейін жер бетінде, 63-тен бастап ядролық қару тоқтағанға дейін бұл
жер астына көшірілді. Екі кезеңге. Келесі Есік қорғанынан алтын адамның табылуы. Есік қорғанынан алтын адам 1969 жылы табылды. Кім тапты? Кемел Ақышев тапты. Кемел Ақышев 69 жылы Есік қорғанынан алтын тапты. Және 26 таңбадан тұратын күміс тостаған сақтардың жазуы болғандығын дәлелдеген. Қазақ КСР конституциясының қабылдануы, бұл жаңа біз айтқан екінші конституция 37-де біреу, екіншісі 1978 жылы конституция қабылданды. Келесі Целиноград қаласындағы Қазақстанда неміс автономиясын құруға қарсылық наразылық шерулері өтті. Біз айттық қой, немістер депортациялау көп жүргізілді, немістер көп келді Қазақстанға, орыстардан кейін немістер көп болды, әсіресе осы шығыс, солтүстік, Ақмола өңірінде. Сол жерде 1979 жылы неміс автономиясын құру туралы идея көтеріледі, бастама басталады, Ерейментау астанасы болады дейді. Сөйтіп бұған қазақтар бар, зиялылар бар, жалпыеттік наразылық туғызады, сөйтіп неміс автономиясы құрылмай қалады. Яғни бұл Целиноград оқиғасы неміс автономиясын құру туралы наразылық. Бұл 1979 жылы өткізіледі. Келесі Алматыдағы 90 оқиғасы. Міне қазақ тарихындағы жаңағы елеу оқиғалардың бірі кеңес үкіметін құлатқан оқиға деп айтады. Бұл 1986 жылы. Тура Қонаевтың жаңа билік кезімен байланысты. Қонаев 86 жылы биліктен кетеді де орнына Колбин келеді. Қазақстанда өмір болып көрмеген ұлт өзге ұлт. Колбин келеді, қазақ жастары неге Қазақстанды қазақ басқармайды? Енді ата-атамызда біз қазақ кісіміз ғой, өз еліміз ғой, республикамыз. Соны неге қазақ басқармайды деген наразылық Алматыда басталады. Аянышты болады, студенттерді оқудан шығарып, наркоман аракеш деп соттайды, ұрып соғу болады. Бұл 86 жылы болған 90 уақиғасы. Қайрат Рысқұлбеков халық қаһарманы атағын алған, сол 90-да қайтыс болған батыр ұлдардың бірі. Шәкәрім Құдайбердиев, Ахмет Байтұрсынұлы, Мағжан Жұмабай, Жүсіпбек Аймауытов, Дулатовтардың ақталған уақыты. Бұл кісілердің ақталған уақыты 1988 жылы. Ақталу, жалпы ақталу екі кезеңнен тұрады. Кеңес үкіметінде 1956-1988 жылы. Сталин өлген соң жаңағы Ілияс Жансүгір, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин сияқты, Сейітқали Меңдешев сияқты кеңес үкіметте қызмет атқарған зиялы қауым өкілдері бірінші ақталып шығады 56, сосын 88 бұлар негізінен алашқа қызмет еткен танымал тұлғалар, алаш зиялылар деген болады. Осылар кейінірек барып 88 ақталады. Бұл екінші кезеңде Бөкей ханұлы бар, Байтұрсын бар, Дулатұлы тағы басқалар ақталады 88-де. Енді Бөкей хан 89 ғой деймін, сол кездерге қарай ақталады алаш зиялылар. Иә, осы екі кезеңмен ақтау процесі жүреді. Қарағанды шахтерлерінің ереуілі жаңа біз айттық, 1959 жылы болса ол Теміртауда, Теміртауда бас көтеру. Ал Қарағандыда және Жаңаөзенде 89 жылы біреуі шілдеде, біреуі маусымда. Екеуі де жаз айында, арасы бір-бір айдан, екеуі де 89 жылы болған оқиға. Осының ішінде Назарбаевтың арнаулы ұшақпен ұшып келіп тыныштандырған ереуілі осы Қарағанды шахтерлерін Назарбаевтың келуімен басылады. Олжас Сүлейменов бастаған Невада семей экологиялық қозғалысының құрылуы. Яғни жаңағы семей полигонына қарсы Олжас ақын Олжас Сүлейменов Невада семей қозғалысын ұйымдастырады. Сол Невада семей қозғалысы 1989 жылы бастау алады. Кеңес үкіметінде мына Горбачев қайта құру саясатын жүргізді ғой, сонда қайта құру саясатында мынау демократияны, иә, ашықтықты жариялайды. Сөйтіп жаңа сөз бостандығы, өмір сүру бостандығы, демократиялық сөйлеу бостандығы дегендер пайда болады. Сөйтіп кеңес үкіметінің қысымын әлсіретеді, сөйтіп халық еркін сөйлеп еркін жүреді, сөйтіп Невада семей тағы басқа ұлттық қозғалыстар кең етек алады. Бұл кеңес үкіметінің жаңа Горбачевтің саясатынан кейін қалыптасқан жағдайларға бастау алады. 89 Невада семей. Тілдер туралы Қазақ КСР заңының қабылдануы, қазақ тілі мемлекеттік тіл болып жариялануы. Бұл да 1989 жылы.
тағы да міне еркіндік, кеңестік, тоталитар, авторитар жүйенің босаңсуы, демократиялық басымдықтардың атқарылуы сөйтіп Қазақстанда біраз жақсы-жақсы жаңалықтарын бастады. Кеңес үкіметінің құлау кезеңі ғой, бұлай шықты. Кеңес үкіметінің құлауға таяған уақытында және Невада 80-89 міне тіл, қазақ тілі мемлекеттік тіл болып жарияланады 89-шы жылы. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің ғарышқа ұшуы. Байқоңырдан Тоқтар Әубәкіров 1991 тәуелсіздік жылы ғарышқа ұшады. Тәуелсіздік алған жылдар, 91 жыл тәуелсіздік аламыз ғой, сол жылда Тоқтар Әубәкіров ғарышқа ұшады. Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер Тоқтар Әубәкіров шығады. Үшеу бар бізде жаңағы. Тоқтар Әубәкіров бар, Талғат Мұсабаев және Айдын Айымбетов ғарышқа ұшқан адамдар. Иә, келесі, Нұрсұлтан Назарбаевтың Семей ядролық полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойды. Ақыры Невада Семей көтерілді, кеңес үкіметі құлады, ыдырады, ыдырау барысында жүрді. Сөйтіп Семей полигоны туралы жабылу туралы 1991 жылы 29 тамызда қол қойылды. Семей полигонын жаттық біз сонымен. Келесі, Назарбаевтың бүкіл халықтық сайлауда Қазақстан президенті болып сайлануы. Қазақстан Республикасының президенті болып сайлануы 1991 жылы. 1990-да президент болып, бізде тұңғыш президент деген мереке бар ғой, 1990. Иә, тұңғыш президент болып 1990, 16 1990 тәуелсіздік күні. Бұны біледі енді көп балалар. Келесі, Қазақ КСР-нің алтын қоры мен алмаз қорының құрылуы. Бұл 91-92 жылдармен де біраз тарихтар келеді, көптеген тарихтар айтылады. Қазақстанда алмаз қоры, алтын қорының құрылуы 1992 жылы. Алтын қор мен алмаз қорының құрылған уақыты. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңның қабылдануы. Бізде тәуелсіз Қазақстанның конституциясы, Қазақстан Республикасы тәуелсіз мемлекет туралы конституциялық заңның қабылдануы бұл 91 жылы 16 желтоқсанда қабылданды. Желтоқсанда қабылданды. Тәуелсіздік күніміз 16 желтоқсан бізде. Иә, келесі, қазақтардың дүниежүзілік алғашқы құрылтайының өтуі. Бұл 1992 жылы тәуелсіз Қазақстанның алғаш жаңағы дүниежүзілік қазақтардың құрылтайы өтті. Бес рет өтеді ғой. Бұл бірінші Алматы қаласында өтеді, 1992-2002 жылы Түркістанда өтеді. Одан кейін 2000 қай жылдар десем болады, 2012 ма, ең соңғысы 2017 өтіп, экспоның қарсаңында қалған өткен уақыттардың бәрі Астанада өтеді. Астанада өтеді. Кестесі бар, және мен каналда 11-ші оқулығын талдағанда түсіндіргенім бар. Иә, сосын мына жерде алтын қор, алмас қор, бұл да 91 ғой деймін, өтірік десем шатысып кеткен болуы мүмкін. Алтын қор мен алмас қоры 91 болуы мүмкін, иә, құрылған уақытта. Так, сонымен біз Қазақстан Республикасы мемлекеттік туы, так, 86-87 Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы мен елтаңбасы бекітілуі. Мемлекеттік туы мен елтаңбасының бекітілуі бұл жаңағы 1992 жылы маусымда Шотаман Уәлиханов, Шотаман Уәлиханов пен Жандарбек Мәлібеков ту елтаңбаның авторы. Ал тудың авторы Шәкен Ниязымбеков. Осы 92 жылы маусымда қабылданды. Қазақстан Республикасының Біріккен Ұлттар Ұйымына мүше, толыққанды мүшесі болып қабылдануы 1992. 92 туралы даталар көп, сұрақтар көп. 92 жылы қабылданды, наурыз айында қабылданды Біріккен Ұлттар Ұйымына мүшелікке.
Қазақстан Республикасының ұлттық валютасы теңгенің енгізілуі. Иә, теңге бұл 1993 жылы қарашада. Ұлттық ақша 4 теңгеміз енгізілді. Англияда басылып шықты ең алғаш, иә, Қазақстан емес, Англияда басылып елге жеткізілді. Қазақстан Халық Ассамблеясының құрылуы. Бұл Қазақстан Халық Ассамблеясы 1995 жылы құрылды. Ассамблеяның төрағасы Назарбаев болды. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығының да басшысы болды төрағасы Назарбаев. Қызметтері болды. Бүкіл халықтық референдумда Қазақстан Республикасының қолданыстағы конституцияның қабылдануы. Бізде референдум 1995 жылы тамызда өткізіліп, конституциямыз қабылданды. 30 тамыз. Екі конституция бір 1993, 1995, соңғы 95 халықтық референдум өтіп қабылданды. Осы жолы айтып отырмын, естіп отырсыңдар, Тоқаев та осы конституцияға референдум өткізуді ұсынып жатыр, иә? Сонымен 95, 30 тамыз конституция күні мереке бізде. Жалпы ұлттық татулық пен қуғын сүргін құрбандарын еске алу жылы, және 37-38 репрессия бар, ашаршылық бар. Осының бәрін еске алып, бізде еске алатын бір жылды бекітілді. Бұл 97 жылды бекіткен кез. Жалпы ұлттық татулық пен қуғын сүргін құрбандарын еске алу жылы 97 жыл. Қазақстан Республикасының астанасы Алматы қаласынан Ақмола қаласына көшірілді. Алдымен жарығы шықты, көшірді, бұл насықпай істелді, бір күнде бір түнде болған нәрсе емес. Бұл 1997 жылы көшірілді Ақмолаға, 98 Ақмоланың аты Астана болып өзгерді, сөйтіп қабылданды. Келесі ЮНЕСКО шешімімен Астана, яғни бүгінгі Нұр-Сұлтан қаласы бейбітшілік қаласы мәртебесі берілді. Бұл 99 ЮНЕСКО-ның шешімімен деген сұрақ. Астана бейбітшілік қаласы болды 99 жылы. Келесі Астанада Нұр-Сұлтан әлемдік, яғни Астанада, яғни Нұр-Сұлтан қаласында әлемдік және дәстүрлі дін өкілдерінің бірінші съезі өтті. Бұл 2003 жылы өтті. 2003, 2006, 2009, 2012 жылдар өтті. 2006-ны пирамидан салдық қой. Пирамида дейсалай, нестерінде ұлышқын және ұлттық және келісім сарай, иә? Ұлттық және келісім, бейбітшілік және келісім сарай, иә? Осы пирамида, бейбітшілік және келісім сарайы 2006 салынған. Осы діндер съезі кезінде ашылу салтанаты да болды. 96 Қазақстан Еуропа қауіпсіздік ынтымақтастығына төрағалық еткен жыл 2010 жылы. 2010 жылы студент топ жүрген кезде қыстық сессияға ерте жіберіп жетті ғой деймін. Мен жазда ерте таратып жүрмін бір деген сол. Осы саммит өтті деп осыған байланысты сол есімде. 2010 жылы біз төрағалық еттік. Келесі. Қазақстанда қысқы Азияда ойындар өткізілді. Азияда 2011 деген атпен қалды. Азияда 2011. Осы қысқы Азияда ойындар өтті. Келесі, Қазақстанда дүниежүзілік экспо көрмесінің өткізілуі болды. Бұны білетін балалар 2017 жылы. 2011 жылы өтініш бердік. 2012 жылы Парижде экспоны біз өткізетіндігі туралы шешім шығарылды. 2017 жылы өткіздік. Тақырыбымыз болашақ энергиясы деп аталды. Энергиясы деп аталды, болашақ энергиясы. Так, 2017 экспо. Келесі Астана қаласының атауы Нұр-Сұлтан болып өзгертілді. Өкілеттілігін ертерек аяқтады. Президент Назарбаев орнына Тоқаев келді. Ол кезде сайлау болған жоқ. Ол жаңағы парламенттің төрағасы болды. Сол үшін конституцияда президент кетсе орнына жаңағы сенат спикері ма сол уақытша отыру керек болады. Сөйтіп Тоқаев наурызда президенттікке отырады уақытша. Маусымда сайланып как положено отырады ғой. Заңды жүзінде наурызда уақытша отырады. Ол келеді да президент кеткеннен кейін орнына президент болып ең бірінші
атқарған шаралары 22 наурыз ба, сол кезде ғой деймін, иә. Астана қаласының атауы Нұр Сұлтан қаласы өзгеру туралы шешім шығарады. Сөйтіп Астана Нұр Сұлтан болып кетеді. Соңғысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан Республикасы президенті болып сайлануы. Бұл да 2019 жылы маусымда дауыс бергеніміз бар. 2019 жылы. Міне 100 датамыз жалпы осылай. Жаңа бәрін талдап жеке-жеке осыған байланысты мындай сұрақ, андай сұрақ деп айтып отыруға әрине уақыт жетпейді. Сондықтан негізгі даталарын айттым, талдадым. Осы Құдай қаласа осындай сұрақтар келіп жатса естеріңізде болсын, жаттап алыңыздар, есте сақтап алыңыздар, ең бастысы тарихты түсініп алыңыздар. Сіздерге сәттілік, қош сау боламыз.